Еңбекші ауданына қарасты Шохан Уәлиханов көшесінде орналасқан көпқабатты төрт үйдің енді өз бағы бар. Ғажайып бақ деп аталатын демалыс алаңында балаларға арналған спорттық құрылғылардың бірнеше түрі орналасқан. Ал үлкендерге уақытын тиімді пайдалану үшін арнайы егін алаңшасы да қарастырылған. Қараусыз жатқан жердің демалыс орнына айналуы тұрғындарды ерекше қуанышқа бөледі. Үйлердің арасына үлкен осындай балаларға арналған алаңша салып берді. Сыртқа шыққан кезде балаларымыз қарап отырмайды, осы жерде ойнайды, көңілді болады. Өзіміз де сол немерелеріміздің қызығын қызықтап, олар қуанса, біз де қуанып отырамыз. Ғажайып бақ демалыс алаңшасы халық қатысатын бюджет жобасы арқылы іске асқан. Көптің көңілінен шыққан бақты қолданысқа беру үшін жергілікті бюджеттен 53 миллион теңге бөлініпті. Аудан әкімінің айтуынша, қараша айында тұрғындар игілігіне тағы 14 спорт алаңшасы берілмек. Осы ағымдағы жылы Еңбекші ауданында 56 көп қуат тұрғын үйдің ауласын абаттандыру жоспарға енген. Оған қаржы қаралып, қазіргі таңда оның 24-і осы жұмыстарын аяқтап, тұрғындардың игілігіне тапсыру жұмыстары жүргізілуде. Сонымен қатар қала әкімі Мұрат Дүйсенбекұлының тікелей тапсырмасына сәйкес, Еңбекші ауданында қазіргі таңда 14 спорт алаңшалары құрылысы қазіргі таңда жүруде. Ол спорт алаңшаларын қазіргі таңда келесі айдың соңына дейін тұрғындарға тапсыру жоспары да бар. Айта кетейік, халық қатысатын бюджет жобасы арқылы тұрғындар тарапынан ұсыныс қабылдау жалғасуда. Аудан әкімінің аппараты белсенді қатысуға шақырады. Аида Қырсыбайқызы, Ерлан Бексейітов, Нұргелді Сәдуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.